2 жылдыз фестивалі Қазақстан Республика күні қарсаңында Қазақстан Республикасы мүгедектігі бар адамдар күніне орай ұйымдастырылған. Фестивальдің мақсаты мүгедектігі бар жандардың шығармашылық ерекшеліктерін дамыту. 2 жылдыз фестивалі 2014 жылы алғаш рет ұйымдастырылып, қалалық аймақтық деңгейде өткізілсе, 2018 жылдан бастап Семей қаласы әкімдігінің тарапынан үлкен қолдау тауып, облыстық көлемде өткізіліп келеді. Іс-шараның ерекшелігі 18 жастан асқан мүгедектігі бар тұлғалар мен балалардың кәсіби орындаушылар мен немесе вокалдық тәжірибесі бар тәлімгерлермен бірлесіп өнер көрсетуі. Бүгінгі өтіп жатқан іс-шара ол 10 қазан күнде жылда біздің мемлекетте өтетін мүмкіндігі шектеулі жандардың мерекесіне орай және де Қазақстан Республикасы күніне арнаулы өткізіліп жатқан мереке. Бұл мереке өзі дәстүрлі жылда өткізілетін мереке. Биыл міне ерекшелігі 10 жылдық мерзімі болды, 10 жылдық мерекеміз. 2 жылдыз деген творчестволық фестиваль. Бұл творчестволық 2 жылдыз фестивальдің тағы да бір ерекшелігі, ол жұптан құрастырылады. Біреуі мүмкіндігі шектеулі жандар. Екіншісі кәсіби әншілер, не болмаса вокалдық дересі бар азаматшалар қатысады. Бүгінгі күні қатысып жатқан фестиваль 10 жылдың ішінде ең жақсы номермен ерекше бір өздерін көрсете білген жүлделі орын алған балалардың ішінен тағы реттеп алдық, ішінен сол балалар бүгін қатысып отыр. Қатысатын балалар 12 өздерінің тәлімгерлерімен. Оның ішінде балалар деп айтқанмен қатысатындар бұнда тек қана балалар емес, 18-ден асқан тұлғалар. Бұл қатысушылардың бәрі арнаулы әлеуметтік қызметтер алатын орталығының қызмет алушылары. Биыл 2 жылдыз байқауы қала әкімдігінің белсенді қолдауымен облыстық деңгейде өткізілді. Фестивальға 20 адам қатысты. Бұл облыстың 6 ауданының өкілдері: Аягөз, Бесқарағай, Жарма, Көкпекті, Үржар, Абай, сондай-ақ Семей қаласы. Гала-концертте іріктеу кезеңінен өткен 12 қатысушы өнер көрсетті. Біз 2018-ден бастап осы 2 жылдыз байқауына қатысып келе жатырмыз. Ұйымдастырушы Семей қаласының арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығының директоры Рымжан Төлеуханқызына көп-көп алғысымыз шексіз. Осыны ұжымына алғысымыз шексіз, ұйымдастырған еңбектеріне толағай табыс тілейміз. Мен өзім қызмет алушы Дюсипов Артемді алып келіп отырмын. Ассалому алейкум әнімен. Енді барлық осы ұйымдастырған ұжым, барлық бірлестіктерге өте алғысымыз, толағай табыс тілейміз, қанаттары талмасын. Біз енді өте неме әлеуметтік сондай осал саламыз ғой. Осындай балаларға көңіл бөліп арнайы ұйымдастырып отыр, ол өте қалай айтсам болады, сөзбен жеткізу оңай емес. Ол үшін балалармен алдымен өзі жұмыс істеу керек адам. Балалардың бір қуанышы, ол ерекше. Осы сахнаға келіп, үлкен сахнаға шығару, ол ерекше мәртебеде. Біз сол балалардың қуанышын көрсек, біз қуанамыз. Қалалық мәдениет сарайының фойесінде мереке қонақтарын көңілді сайқымазақтар мен аниматорлар қарсы алды. Концерт бағдарламасы сахналық қойылымнан басталды. Фестивальдің 10 жылдық тарихы туралы ән мен бенефилім көрермендердің назарына ұсынылды. Іс-шара жарқын концертпен жалғасты. Көрермендерді тек қатысушылар ғана емес, сонымен қатар шақырылған шығармашылық ұжымдардың қойылымдары мен орталықтың қызмет алушыларының би нөмірлері қуантты. Фестивальдің барлық қатысушылары мен олардың тәлімгерлері дипломдармен және естелік бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мақпал Жүнісова, Галижан Сакенов, Алишер Абилов, ТВ-Калта телеарнасы.